туабы бүскен ерке, өрмінезді ақылына көркі сай қыз жібекті сомдау бүгін жас артыс Қаракөз Әбдішариповаға жүктелген. Қойылымда өнер есі тек сөзбен ғана емес, операда ән салып, көрерменге ширек ғасырдың сырын жеткізу өтейіз. Ал сұлуға ғашық сері жігіт Төлегеннің кейпін ұсыну Мәдіхан Дүйсеевке бұйырды. Залдағы көрермен салт санамыздағы сол бір пәк, кіршіксіз махаббаттың куәгері болды. Жібектің рөлінен батылдықты бір шешім қабылдасан, соны ойланбай қабылдауды үйрендім. Төлегенді ойнаған уақытта жалпы жаңағы қойылған мизансценамен жұмыс істеу және жаңағы айтып өткенде вокал талап өтеді дейді. Жаңағы вокалмен жалпы мизансценаның екеуін үйлестіріп ойнау әжептері қиын дүние. Танымал дастан Ғабит Мүсіреповтың либреттосын тоғыстыра отырып жасалған. Ең алғаш туынды оңтүстік сахнасында 2013 жылы қойылды. Бірақ бұл спектакль бүгінде республикалық театрларда ұсынылып жүрген қыз жібек операларынан мүлдем бөлек. Яғни осы нұсқада жібектің оқиғасы трагедиямен аяқталмайды. Керісінше, соңғы көрініс Ұлан Асыр тойғаласты. Күнгейде бекзат өнерді дәріптеп жүрген ұжым танымал дастанмен 10-шы шымылдығын тұрды. Қойылымның ерекшелігіне тоқталған театрдың басшылығы маусымның жетістігінде марқая жеткізді. Жас мамандар келіп атқан қазір жеткілікті, жалпы жастар көп театрда жұмыс істейтін. Бізге екі скрипачка келді, біреуі Алматыдан, біреуі Астанадан. Консерваториядан бір трубач келді, жас мамандар. Құда қаласа Астанадан бір сапрана келе жатыр, жаңа айттым Ташкенттен бір тенорле жатыр, келді жұмыс істеп жатыр. Мүмкіндігімізше штатқа байланысты келген жас мамандарды алып жатыр жұмысқа. Айта өтетін ақпарат, бүгінде қызметін бастағанына 9 жылдан асқан облыстық опера және балет театрында 217 адам қызмет етеді, оның 147-сі шығармашылық ұжым. Мөлдірбек Киева, Амантай Әуелбеков, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.